Қазсушар кәсіпорнына қарасты Есіл су филиалының бірінші кезектегі Соколов топтық су құбыры жаңғыртудан өтті. 5 жылға созылған жұмыс барысында 116 шақырым желі мен сорғы станциясы қайта қалыпқа келтірілген. Мұның нәтижесінде Қызылжар ауданындағы 13 ауылға таза тіршілік көзі жетіпті. Тақырыпты әріптесім Байболат Бектемірұлы сабақтасын. Бұл Қазсушар кәсіпорнына қарасты Соколов өндірістік учаскесінің бірінші көтерілімдегі сорғы станциясы. Мұнда Есіл өзенінен тіршілік көзі келіп түседі. Оны мамандар қабылдап, 12 метр тереңдікте орналасқан арнайы камерада сақтайды. Нысанға 2012-17 жылдар аралығында күрделі жөндеу жасалыпты. Қайта қалыпқа келтіруден соң ғимараттың жұмысы толығымен автоматты жүйеге ауысқан. Замена всего технического оборудования. Станцияға жаңадан техникалық қондырғылар орнатылды, сорғылар қойылып, жаңа құбырлар тартылды. Мұның арқасында қызметіміз едәуір жеңілдеді. Қазір осы жердегі маман барлығын компьютерден көріп, жағдайды бақылауда ұстайды. Қажет болса, бір тетікті басу арқылы жұмысты өзгерте алады. Жөндеуден соң мұнда келіп түскен су шығымдалмайтын болды. Бұрындары ескі құбырлар арқылы тасымалданатын тіршілік көзінің біразы діттеген жерге жетпей ағып кететін. Жаңғыртудан соң судың сапасы да жақсарған. Бұған дейін 1 литр тіршілік көзіндегі лайдың мөлшері 1,1-1,2 миллиграммды құрапты. Ал жөндеуден кейін көрсеткіш 0,7-ге дейін төмендеді. Бұны мен іс біткен жоқ. Нысанда сақталу тұрған су 3,5 шақырым жерде орналасқан. Қызылжар ауданына қарасты Кривозерка селосындағы тазалау станциясына құбыр арқылы жетеді. Соколов өндірістік учаскесіне қарасты бұл жерде тіршілік көзі бірнеше кезеңдік тазартудан өтеді. Одан кейін резервуарға түседі. Істің бәрі автоматтандырылған. Станциядағы су зертханашылардың мұқият бақылауында. Мамандар үнемі сынама алып, тіршілік нәрінің жағдайын тексеріп тұрады. Бұдан соң ғана су елді мекендерге таратылады екен. Осы жылдың шілде айында Соколов өндірістік учаскесіне бірінші кезектегі жөндеу жасалды. Нақтырақ айтсақ, бірінші көтерімдегі сорғы станциясы мен 116 шақырым құбыр қалыпқа келтірілді. Іске республикалық бюджеттен 4,6 миллиард теңге жұмсалды. Атқарылған шаруадан соң Қызылжар ауданындағы 13 елді мекендегі су жүйесі жақсарды. Оның төртеуі тіршілік көзіне жаңадан қосылды. Алдағы 2018-2020 жылдарға арналған жобамыз бар. Жалпы құны 6,9 миллиардты құрайтын бағдарлама аясында 19 ауылға жаңа құбыр тартуды жоспарлап отырмыз. Сонымен қатар алдағы уақытта Жамбыл ауданында орналасқан бірқатар ауылдардағы су құбырларды ауыстырылады. Преснов топтық су құбырларын тарту екі кезеңде жүзеге аспақ. Оның алғашқысында 244 шақырым қашықтықта іс жүргізіледі. Нәтижесінде 21 ауылдағы құбырлар жаңартылмақ. Кейін тағы 19 елді мекенде жұмыс жүргізіледі. Мұның бәріне республикалық бюджеттен 12 миллиард теңгеден аса қаржы бөлінді. Іс жоспар бойынша биыл және келер жылы аяқталуы тиіс. Тағы биыл Шалақын, Темирязев пен Ғабит Мүсірейф аудандарының тұрғындарын тіршілік көзімен қамтитын бірінші көтерілімдегі сорғы станциясы іске қосылыпты. Жалпы қазіргі күні Қазсушар кәсіпорнының Есіл су филиалы өңіріміздегі 11 және Қостанай облысындағы 2 ауданға су жеткізіп отыр. Байболат Бектемірұлы, Жұлдыз Бекермұқанов, муниципалдық телеарна.